Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай елімізге танымал қылғалам шебері Ақтоты Көлке қызы 25 жұмысын көрмеге қойды. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына 25 картина Қазақстан Республикасы Қарулы күштері әскери тарихи музейінде өткен көрме осылай аталды. Бұл Ақтоты Көлке қызының ел егемендігіне жасаған тартуы. Бұл көрме бұрынғыдан өзгерек, өйткені мұнда ерекше стильге басымдық берілген. Картиналарда қанық колорит бар, түстік үйлесімділік айрықша. Ақтоты Көлке қызы көбіне тарихи жанрдағы бояуы қанық, мағынасы анық суреттерді салады. Түсініксіз абстракциядан аулақ, оның әрбір туындысынан көзқарасының еркін және көп қырлығын байқауға болады. Басқа әріптестерінен айырмашылығы да осында. Картиналарды енді көбіне біз өзіміздің енді ата бабаларымыздың жолына үңіліп, тарих жағынан сараптап, сол жақтан жинаймыз. Бір суретті бастап, осыны аяқтап шығу өзі бұлай кішкене суретші адамға ауырлау тиеді. Суретшінің шығармаларынан қазақ даласының мәдениетін, тәуелсіздік жылдардағы жетістіктерді байқауға болады. Қылғалам шебері Ақтоты Көлке қызы көптің жүрегін тың ізденісімен, кез келген суретін сөйлете білуімен жаулаған. Сондықтан авторлық көрмеге өнерсүйер қауым көптеп жиналып, әріптес әлеміне үңілді, қуанышына ортақтасты. Толқын қуат демекші, дүниеге неше түрлі таланттар келіп жатыр ғой. Соның ішінде мынау Ақтоты Смағұлованың маған ерекше ұнайтыны, қылғаламнан шыққан дүниелердің бәрі ашық түсте. Сосын сары қазақта негізі былай өнерде байлықтың түсі деп есептелінеді ғой. Сосын ол көбінесе салатын суреттері ұлттық этнографияға жақын. Сол той, әйтпесе бір арудың суреті болсын, немесе бүркітшінің суреті болсын, қай палатында салсаңыз да, ішінен бір ашық жарқын түстермен қараған адамның көңілін көтереді бірден. Өнер тоқтауды білмейді, жыл сайын шыңдала түседі, ал кез келген өнер иесінің басты мақсаты ел алдында есеп беруі, шыққан биігін бір бағамдай білуі. Ең бастысы шебердің шығармашылығынан өсу кезеңі байқалады дейді көрмеге келген әріптестер. Айта кетейік, суретшінің авторлық жұмыстарын келесі жылдың наурыз айына дейін тамашалауға болады. Оның шығармашыл салада жүргеніне биыл 25 жыл. Қолөнер шебері бұл санда тәуелсіздіктің 25 жылдығымен байланыстырады. Сондай-ақ ол 50 деген даналық жасқа да жетті. Осы уақыт аралығында оны тек қазақ елі ғана емес, бүкіл шетелдіктер де танып үлгерді. Камила Мәулен, мәдениетке саяхат, Астана.